Сәлем баршаңызға. Бүгін өте дәмді және жұмсақ болып шығатын рогаликтерді жасаймыз. Ол үшін бөлме температурасындағы еріп тұрған майымен сахарный пудраны араластырамыз. Қаймақты салып араластырамыз. Содаға уксусты құйып, гасететіп алып, оны да салып араластырамыз. Алдын ала елегіштен өткізген онымен араластырып, жұмсақ қамыр елейміз. Дайын қамырды целлофановый мешокқа салып, холодильникке 15 минутқа қойып қоямыз. 15 минуттан кейін қамырды осылай бірнеше бөлікке бөліп аламыз. Қамырды жайып, кесіп, қалаған начинканы саласыз. Салмасаңыз да болады. Рогаликтер алдын ала қызып тұрған пеште 170 градуста 15 минутта пісіп шықты. Ысы күйінде рогаликтерге сахарный пудраны сепсеңіз, жақсы ұстап тұрады. Құрметті көрермен, лайк басып, каналға тіркеліп кетуді ұмытпаңыз.